Марқакөл қорығының қысы жазы тынымсыз атқарылып жататын жұмыстары шаша тектен. Қар жауып жол жабылды. Қайдағы өрт деп қол қусырып отыруға бұл қорық мамандарының уақыты жоқ десе де болады. Әрбір күні жоспарланған бас қосулармен, алқалы жиындармен өтіп жатқаны. Әсіресе қоршаған ортаның басты жауы ол өрт туралы айтқанда бір жағадан бас, бір жегінен қол шығарып жұмыла көтерген жүкті жеңілдетіп жіберетін үйімшіл мекеме. Орманшылар, ауыл тұрғындары, көрші аудан орманшылары да сондай келелі бас қосудан табыла кетеді. Біз де бүгін сондай бас қосудың куәгері болудамыз. Құрметті әріптестер, мынау жылдағы өтетін жиналыс, жылдағы өтетін жиын өрт қауіпсіздігін алдын алу барысында, болдырмау барысында болған табиғи өртті өшіру мақсатында істі жоспар негізінде атқарылатын іс-шаралар қандай жоспарда тұр, соны атқаратын дайындық бойынша сіздің екінші сұрақ мына табиғат қорғау саласындағы заң бұзушылықтың алдын алу барысында. Негізінде осы тараптан қазір өртке және табиғат қорғау саласына көп көңіл бөлініп жатыр, мемлекет тарапынан көңіл бөлініп жатыр, біздің ведомстволар тарапынан көңіл бөлініп жатыр, жергілікті әкімшілік тарапынан көңіл бөлініп жатыр осы істерге. Себебі өздеріңіз білесіздер, өрт жылдан жылға азайған орнына табиғат саласынан да көбейіп жатыр, көп шығындар болып жатыр, қазір көп заңнамаларға өзгерістер кіргізген жатыр. Сонымен табиғат қорғау саласына заңнамаларды қатайтып жатыр. Табиғат қорғау саласы негізінде бәрінен біз сіздер осыны алдын алу барысында жұмыс жүргізгеніңіз дұрыс болады. Лучше болдырмау, чем бұны болған өртті айғайлап шуылдап жүріп қаншама шығым жіберіп қаншама кісі күшін жұмсап өшіргенше лучше бұны болдырмау мақсатында жұмыс атқаруымыз керек. Жәнегі табиғат қорғау саласы бойынша профилактика дейді ғой, профилактика алдын алу барысы осы бойынша міне бәріңіз бастарыңыз қосып осы бойынша түйін өткізуге жоспарланғанбыз. Орман шаруашылығы бар, полиция қызметкерлері бар, әкімшілік айтылған өрт сөндіру мекемесі бар, бәрі осында қатысуға керек. Сақтансаң сақтаймын дегендей табиғатты қорғау, кез келген қоршаған ортаға төнер қауіптің алдын алу, ол тек орманшы немесе қорық инспекторының ғана жұмысы емес. Ол түбегейлі осы қоршаған ортаға қатысы бар пенденің парызы деп білген абзал. Мемлекеттен айлық алуда солардың жұмысы деген гүгу әңгімеден қайта сол табиғат сақшыларына мейлінше қолдау көрсетіп, табиғат ананың бізге берген бір тамшы сыйы болса да, бізде көз қарашығымыздай қорғауға атсалысуымыз керек. Бүгінгі табиғат сақшыларының бас қосуының негізгі мақсаты міне сол тақырып болуда. Табиғаттың әсерінен болмаса, көп жағдайда өрт, тілсіз жау, адам қолымен жасалатын айдан анық. Табиғат аясында тынығу, серуендеу, демалу, қоршаған ортаға салғырт қарамауға шақырады. Бір сіріңкені жасау үшін қаншама жылдан бері өсіп тұрған алып ағашты тамырымен қопарады. Сол ағаштан сансыз сіріңке шығарады. Ал орманды өртеу үшін сол сіріңкенің бір талшығы жетіп жатқаны. Осы өңірдің әрбір шаңырағы, жасы кәрісі, бала шағасы өрттің тілсіз жау екенін білгені дұрыс. Сол өрттің шықпауына, алдын алуға, қауіпсіздік ережесін сақтамай жүрген демалушыларға кез келген жағдайда ескертулер айтып, табиғат ортақ үйіміз екенін бөлісіп жүру керек. Өрт шыға қалған жағдайда бір кісідей ауызбіршілік танытып, ортақ үйімізді қорғауға жұмыла кеткен жөн. Табиғатты сақтай білсең, табиғат сені сақтайды. Соны ұмытпағанымыз абзал. Жұмыс десек те, істемесек те, оқушы болсақ та, ақсақал пенсионер болсақ та, кішкене сәби бала болсақ та, табиғатты қорғауға бұл біздің міндетіміз. Себебі осы табиғаттан алатын пайдасын алып отырмыз ғой. Осы салада жұмыс істеп, халықтың түсіндіру жұмысын жүргізу керек. Қарды үйді аралап жүріп түсіндірмей жұмысын жүргізу керек. Өрттің барлығы дерлік тек орман алқабынан басталмайды. Орманға жақын маңдағы жазық талқаптарында адам қатысуымен шығып жатады. Әсіресе аңшылық маусымының ашылған тұсында мылтық асынып табиғаттың сан салалы қуыстарынан құсатуға құмартқан сәтте қауіпсіздікті күшейткен дұрыс. Күнделікті мемлекеттік қызмет мамандарымен арнайы рейдтер ұйымдастырып тәртіпке шақырып тілсіз жаудың алдын алу өте маңызды іс екені баса айтылды жиын барысында.
яғни тәртіпке бас иген құл болмайды, тәртіпсіз ел болмайды деп, Бауыржан Момышұлы айтқандай, тәртіп пен талапты күшейту керек. Осы ауылда, мысал үшін, 50%-ында болады, төс қайналында инспектор мен лесниктер, жұмыс істейді. Біріншіден, әркім өзінен бастаса тәртіпті, мен ойлаймын тәртіп болады деп. Бірақ, конечно, ойынша да, жаңағы өрт қауіпсіздігі ойынша да, мен мысал үшін байқап жүрмін ғой, мысал үшін, ауылды жерде көбі жүріп, темекі шегіп, темекіні лақтыра саласыздар. Оның өзі былай қарасам, біздің 434 жоба бойынша нөлдеқорғаныс статья республикада айтамыз. Ол өртке де әкеп соғатын сол, мысал үшін. Өртке де сол әкеп соғады. Демек, ластырған астамына адам инфакторлар деп жаңа айтып жатырмыз ол бойынша. Браконьерство бойынша совместно Темірлан жаңа рейдтер жасайық. Көп рейдтер жасап, профилактика жасап, результат болады. Планшет жағынан қандай да қиыншылықтар болса, мен білемін мысал үшін. Планшетте хаттама толтырып жүрмін. Жасындандар, келіндер, айтындар көрсетіп жүрмін. Бүгін Орохайка ауылындағы 27 наурыз күні өрт қауіпсіздік кезеңіне дайындығы жөніндегі Марқакөл қорығының директоры шақыртуы бойынша келіп, осы жерде үлкен жиналыс өтті. Осы жиналыстан қатысып, шақырту алғаныма қуаныштымын және осы жиналыстан орман қоры аумағын қорғау жөніндегі бірлесіп жұмыс атқару және орман аумақтарын бөлмей және бірігіп жұмыс жасау шарасы және басқа да бірлесіп өрт өшіру амалдар жолдарын қарастырдық және алдағы өрт қауіпі кезеңінде екі ауданды біріктіріп тұрған бес көпір, күрделі жөндеу жұмыстары және де басқа мәселелер, жөндегі үлкен мәселелер қаралды. 2020 наурыз күні өткен бұл жиналыста жаңағы өрт қауіпі кезеңіне байланысты бүкіл мәселелер қаралып, былтыр өткен қорытындыларды, өрттердің нәтижелерін барлығын салыстырып көрдік. Бұл қазіргі уақытта орман шаруашылығы бойынша 20 келісімшарт жасалынған, шекаралас жатқан Катон, Зайсан, Күршім, жаңағы біздің заповедник, одан кейін жаңағы бес Марқакөл ауданы бойынша орналасқан бес ауылдық округтар мен жаңағы Казавия лес охрана солармен келісімшарт жасалып, бірлескен өрт өшіру ұйымдастырылды. Және де Марқакөл орман шаруашылығы бойынша жергілікті тұрғындар мен түсіндіру жұмыстары орман шаруашылық жерінде отырған жеке кәсіпкерлер мен мал бағушылар мен малшылар мен барлығымен келісімшарт жасалынып, ескерпе жұмыстары жүргізілді. Өйткені бұның барлығы жаңағы өрт қауіпсіздігіне жауап береді. Орынғайка орта мектебінде ауыл тұрғындарымен бас қосу өтуде. Бұл кезекті бас қосуда айтылар қуанышты ақпаратта бар. 1997 жылға дейін Марқакөл ауданы болған, кейін ауданды Күршім ауданына қосуға тура келген. 2024 жылдың қаңтарынан бастап, Марқакөл ауданы Күршім ауданынан еншісін бөліп жеке аудан болуда. Сол аудан құрылуға дейінгі аудан үшін тер төккен азаматтардың еселі еңбегі еш кетпеді. Қаншама тұшымды ойлар айтылып, осы күнге жету үшін сансыз жұмыстар атқарылды. Аудандық мәслихат депутаттары, қызметкерлері халқы көптен күткен күнге де келіп жетті. Бүгінгі жиын барысында Марқакөл қорығының директоры Айкенов Тимур Қалымжанұлы атқарылған істер туралы азды көпті ауыл халқына жеткізуде. Ендігі мақсат бірлесіп ел болып, ауыл тіршілігін жандандыру болмақ. Ауылдағы тәртіпті реттеу, заңға қайшы келер істермен айналыспау, өрт қауіпсіздігін сақтау, көлге балық аулауға оқушы балалар ата-анасымен шығуы, оқушы балалардың тәртібі ата-анасының қарауынсыз қалмау, күн қараңғысы кешкісін үйден тыс жерлерде жүрмеу, ауылды ластамау, ауыл ішінде үй жануарларының беймезгіл уақытта жүрмеуі, иттердің байлануы сияқты күнделікті ауыл тынысына тән қағидаларды сақтау керектігі жайлы полиция майоры Нұрбек Жаманбай ескертулер мен заңдылықтарды баса айтып жатты. Расымен де тәртіп бар жерде тазалықта, тыныштықта болмақ. Ауылдың иесі де киесі де жергілікті тұрғындар. Ауыл көркейсе ауданға да қуаныш, адамға да қуаныш болмақ. Марқакөлге биыл көктем кеш келетін түрі бар. Себебі қардың қалыңдығы әлі де міне.
баршылық кеше тағы жауды. Арау ауарайы да түнде 10-10 градустан төмен болды. Оно Марқа көлдің орынғай қалындарын асқан Марқа көл қорғының көлге кіретін қақпасы осы жерде рұқсат алып, ана жергілікті тұрғындардың барлығы мына жерде алған құжаттарын көрсету арқылы осы жерден өтіп, мына жерде қорықтың мамандары ассалаумағалейкум салам. Барлық өтіп жатқан ауыл тұрғындарын кеп рұқсат беріп, құжаттарын тексеріп, осылай кіргізіп жатқан жайы бар. Міне, жергілікті тұрғындарға ғана рұқсат етіледі. 5 килограмм балық ауланады. Қорықтан барып, бір жетіге арнайы рұқсат қағазын ақшасын төлеп алып, осы мамандар арқылы рұқсат алумен қайтадан көлге қарай кіреді. Ауыл тұрғындарының алдыңғы легі кетіп жатыр. Марқа көл көліндегі бір күндік рейдке бізде шықтық. Қорық инспекторларының бір күндік жұмысымен азды көпті танысу болатын. Жас шырайы кіріп, айдынды көлдің көркіне көзім тоймас сәтті аңсап, қар көлігімен көл бетінде зығып барамыз. Атырапты алқапты мекендегі көл бетін қар армансыз басып жатыр. Беті қар, асты мұз. Балық жарықтықты қар мен мұздың құрсауында жатып, уылдырық шашар сәтіне дайындалуда. Сол дайындықтың бір шарасы қорық инспекторларының жергілікті тұрғындардың заң шеңберінде рұқсат етілген балық алу сәттерін тексеріп шығуда. Қырағы инспекторлар өз мамандықтарын кәсіби тұрғыда атқарып жатқан жайы бар. Қыстың қытымыр аязына қарамастан жұмысқа деген жауапкершілікті алдыңғы қатарға қойғаны. Бір күндік жұмыс барысына біздің де көңіліміз толып қайтты. Иә, расымен де қоршаған ортаның көрікті мекенін қорғау, сақтау оңай шаруа еместігіне көз жетті. Қай кәсіптің маманы болсаң да жаныңдай жақсы көріп жетістігіне жеткенге не жетсін. Ұясынан көтерілі нұрын шаша түскен сайын жаңа күннің, жаңа таңның атқаны белгілі. Бірақ сол жаңа күнді көшпенді жұрты асыр салып, атап өтуді ниет еткені көріні вақ тұр. Белуардан қарын ашып, қасиетті Түркістандағы тай қазанда келмесе де, шама шарқынша үш тағанды қара қазанына қыстан қалған сүрлі сыбағасын салған. Сарымайы кілкіп отананың алақанында бұрқылдап жатқаны. Иә, сәтін салса, әз ананың мерекесі көктемнің жаңарған күні Наурыз мерекесін тойлауда басталмақ. Айнала көз салсаң Наурыз емес, әлі де болса қыстың құрсауында жатқан ауылды көресің. Бірақ, иә, бірағы тағы бар. Қар құрсауында болса да елдің көтеріңкі көңіл күйі мерекенің нышанын білдіріп тұрғаны. Бүгін қоршаған ортаны көз қарашығындай қорып жүрген елінің ертеңі үшін табиғатын қорғап, сақтап, таң атысы, күн батысы, жасыл желек үшін бастарын бәйгеге тіккен еліміздің бетке ұттар мекемесінің Наурыз мерекесі басталмақ. Наурыз көженің дайындығы, ауыл ақсақалдары, ардагер орманшылар мен ақ жаулықты аналардың тілегі қабыл болған күн болуда. Ал енді бүгін міне Наурыз көжін дайындап жатырмыз. Ол жеті тағамнан жасалатын көжі, сол етін турап қойып жатырмыз әне. Көжесін пісірдық. Жаңа жыл мейрам құтты болсын. Ақ мол болсын, уайым қайғы жоқ болсын, әрқашанда әр семьяда шаттық күлкі кетпесін. Марқа көл мемлекеттік табиғи қорының атынан бәріне жалынды сәлем. Бәрі жерізіне келе жатқан Наурыз мерекесі ұлыс бүлгін құтты болсын, дендері сау болсын. Осы отырған ағаларымыз, апаларымыз, осы ұжым, заповедник, бәрден заман болыңыздар, мерекелеріңіз құтты болсын, осылай жайып жатқан дастарханға сіздерге рахмет. Темір ғалымдар сөзіңізді бастап отырған, жылда-жылда осылай Наурызға кете берейік, берекеміз бір болсын, елімізде жерімізде тыныштық болсын. Енді ауданымыз тез көркейіп,
осы құрылған ауданымыз. Бәрі жақсы болсын. Түгелде жылда-жылда осылай наурыз мерекесі отыра берек. Бәріңізге денсаулық тілеймін. Аман болыңыздар. Бүгін марқұм мемлекет табиғи қорының ұжымы, Тимур Ағамыз бастаған, Балуанбек Аслан бауырлар бастаған ұжым енді сіздердің төл мерекелерін сіздердің ағалар аталар ие құтты болсын наурыз мерекесі ие. Енді бұл наурыз мерекесі күллі мұсылман қауымының ұлттық мерекесі ие. Әр жерде тойланып жатыр енді. Сол бірінші болып жаңа бастап осы біздің ұжым бастады ие. Сіздерге көп көп рахмет. Міне қарындастарымызбен тапсырған бағана көргенде қандай әсем. Міне бауырсақ ет, мына әртүрлі 7-8 тағам түрі бар екен енді. Енді бақыт қуаныш мол. Зор денсаулық тілеймін сендеріңе, сау бастарыңыз аман болсын. Ал енді құрметті ұжым, құрметті мынау марқакөл қорығынан шыққан біздің ардагерлер, зейнеткерлер, енді сендеріңіз сау болып, мына келе жатқан наурыз мерекесі құтты болып, бәрі жақсылық болып, ақ мол болсын. Мейрам құтты болып қазақтың жаңа жылы. Қайда жүрсек таман болайық. Енді мына ұжымның қызметкерлеріне жұмыстарын алға басып, әл семьяда бақыт, ақмол болып өстіп, жылда-жылда наурызға жете берейік. Қайда жүрсек таман болайық. Еліміз тыныс, жұртымыз аман болсын. Ал енді құрметті заповедник, осы Рамазан айында осында үлкен дастархан жасапсыздар. Самое главное ветеранам, специалистам, которые у вас работали, спасибо нашему директору Тимуру Галамжановичу, который уделил большое внимание, пригласил на этот большой, богатый дастархан Рамазан айында. Енді не тілейм сіздердің коллективтарыңызға. Во-первых, дендеріңіз сау болсын. Егерлер ауырмасын, тщательно пусть несут свою службу, көлді балық көбейсін, меньше, чтоб было браконьеров, чтоб все было хорошо. Женщинам, дорогие женщины, желаю, чтобы вы всегда были такие красивые, обаятельные. Все-таки идет весна, будете красивыми. Жұмыстарыңыз алға жүре берсін, ауырмаңыздар, самое главное, бәр жақсы болсын, семьядарыңа бақыт тілейм, шаңырақтарың биік болсын, бәрі керемет болсын, әрбір осындай мейрамды коллективпен, ұжымдарыңызбен қарсы алып көңілді жүріңіздер. Сол үшін наурызбен сіздерді көп рахмет, что пригласили с товарищем Нурут Салыховичем. А я Барлыбаев спрашиваю, меня пригласили или нет? Он говорит, пригласили, а сам за стол взял, чай пьет. Ал енді көп рахмет, біздің мына журналистқа да рахмет, который уделяет внимание, тоже как бы снимает хорошие моменты, көп рахмет, тоже наурызбен, бауырым. Құрметті әріптестер, құрметті ауыл тұрғындары, қонақтар, бәріңізді наурыз, кележатқан наурыз мерекесімен құттықтай отырып, отбасыларыңыз амандық, дендеріңізге саулық тілеймін. Әр үйде бақыт болсын, аманшылық болсын, денсаулық болсын, береке бірлік болсын, аспанымыз ашық болсын, ақ мол болсын, наурыз мейрамы құтты болсын. Той, той қауласын, той берекелі, мерекелі болсын. Марқакөлден жалынды сәлем. Мерекесімен мерекесі асып тасыған ауылдың тынысымен таныстым. Шырайлы шығыстың әлі де шырайы кіре қоймаса да, ұзағынан созылар қыстың көргін тамашыладық. Қарлаймақтың қара шаңырағы Марқакөлдің тірегі болған, Орынқайқа ауылының қайтпас қайсар халқының табиғат анаға жасап жатқан қамқорлығына тәнті болдым. Қашанда қазаны асып тасып жатқан елді көрдім. Қаншама қиындығы басынан тасып тұрса да, мойымаған қарға тамырлы қазақ баласының күн нұрын шашқан әз наурыз мерекесін асыға күткендігінің куәгері атандым. Жүз естігенше бір көріп, жазғытұрым табиғаттың кереметін көруді аңсадым. Ақ дастархан басында айтылған тілектерге бізден ниеттесіміз. Сәтін салса, сол көрікті мекеннің көрпедей жайылғанын көрерміз деген ниетпен сапарымызды тамамдадық.